балабақшаларда балаларды ұрып соғу тыйылмай тұр бұл жылға. жаға ұстатар оқиға 14 мамырда жетісу облысының панфилов ауданында болған головацкий ауылында бөбекжай қызметкерлері бүлдіршіндерге күш қолданған сәттері бейнебақылау камераларына түсіп қалған ата аналардың бірі баласының жарақат алып келгенін көріп бақылау камераларын тексеруді талап еткен нәтижесінде тәрбиешілердің өзге де балаларды ұрғаны анықталған облыстық білім басқармасының мәліметінше қазір бір тәрбиеші мен оның көмекшісі және балабақша әдіскері жұмыстан қуылды қылмыстық кодекстің жүз қырықыншы бабы бойынша іс қозғалып тергеп тексеру жұмыстары басталды